Бүгін ұлттық бұрынғай тестілеудің соңғы күні. Облыс бойынша 2227 талапкер тест тапсырды. Мамандардың айтуынша, білім сынының алғашқы екі күнінде тестілеу барлық талапқа сай өтті. Аймақ бойынша орта балл 83,8 құрап отыр. Тестілеудің соңғы күнінде Арал, Қазалы, Қармақшы ауданы және қала мектептерінен барлығы 2227 талапкер тест тапсырды. Оның ішінде 1010 шахар түлектері, 405 бала мұрагер мектебінде орналасқан тестілеу пунктінде, қалғаны Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің 5-ші оқу ғимаратында тестілеуден өтті. Талап бойынша аудиторияға тест тапсырушылар металл іздегіш құралдар арқылы министрлік комиссия өкілдерінің тексеруімен кіргізілді. Нәтижесінде талап келерден 100-ден аса ұялы телефон мен шпаргалкалар алынды. Ал облыс бойынша орташа бал екі күнгі тестілеу нәтижесімен 83,8-ді құрады. Естеріңізге сала кетейік, 21 маусым күні Жалағаш, Жаңақорған, Шиелі аудандарынан 1300 талапкер тест тапсырды. Қорытындысымен Жалағаш 87,4, Жаңақорған 79,7, Шиелі 81,4 орташа бал көрсеткішіне қол жеткізген. Ең жоғары бал әзірше бірінші күнгі нәтижемен 134 бал алған, нөмірі 4-ші облыстық дарынды балаларға арналған мектеп-интернат үлесінде. Тестілеудің екінші күнінде ең төменгі 22 балды жалағаштық талапкер алыпты. Айта кетейік, қала бойынша ұлттық білім сынына барлығы 1725 талапкер қатысты. Кеше 20 күн өткен ұлттық бұрынғай тестілеуде біз алтын белгілерімізді енді өз үміттерін ақтады. Қала бойынша орташа бал 82,6 болды. Ол күні бізде 22 мектеп қатысты, бүгін 27 мектебіміз қатысып жатыр. Ұлттық бұрынғай тестілеу түлектердің мектепте алған білімінің нәтижесі көрінер сындарлы сәт. Сондықтан да бұл күнге әрбір талапкер зор дайындықпен келгені айқын. Зейнеткер Сайлау Жұбановтың немересі де бұл күнге әзірлікпен келіп, білім бәйгесіне қосылды. Атасы алтын белгіге үміткер Аружан үшін қолдау білдіріп, мектеп сыртында күтіп жүр. Немерем тест тапсырып шықпайынша үйге қайтпаймын, дейді атасы. Талаптар оң болсын, келіп тілегін тілеп отырмыз ғой баламыздың. Жақсы бала алады деген үміттеміз. Бәрінде де сондай тілек тілейміз. Үшкен мектебінің жаңағы ұстаздарының еңбектерін ақтап, ата-анасының еңбектерін ақтап, жақсы бал алады деген үміттеміз айналайын. Мұрагер мектебінде орналасқан тестілеу орталығында бүгін қала бойынша 11 мектептің түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуден өтуде. Талапкерлерге 3 сағат 50 минут уақыт берілетін біле тұра сыртта ата-аналар мен ұстаздар болса балаларының тілеуін тілеп тосып тұр. Барлығының тілегі бір. Баласы мен оқушысы жоғары бал жинаса деген үміт. Ендеше тестілеудің нәтижесі көңіл қуантарлық болсын деп тілейміз. Шолпан Исабекова, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.